Қауіп аяқ астында. Шомылу маусымы басталғалы бері өңірімізде 19 адам суға батып қаза тапқан. Десекте адамдардың қарапайым сақтық шараларының өзін елеусіз қалдыруы қайғылы жағдайларға соқтыруда. Арнамыздың тілшісі құтқарушылармен кездесіп, суға шомылу кезінде қандай ережелерді естен шығармау керектігін біліп көрді. Жаз басталғалы су жиегін жағалайтындардың қатар көбейді. Әсіресе ыстық күндері жағалау маңында демалушылардың саны артады. Қырағы құтқарушылар болса, су бетін бақылауды бір сәтке болсын тоқтатпайды. Өйткені қауіп-қатер аяқ астынан пайда болуы мүмкін. Төтенше жағдай департаментінің мамандары демалушыларға түсіндіру жұмыстарында қоса жүргізеді. Ондағы мақсат адамдарға қарапайым сақтық шараларын ұғындыру. Әрдайым, әр адам суға, айдынына демалуға келгенде ең бастысы қауіпсіздікті қарау керек. Және ішімдік ішпеу керек. Тек қана рұқсат етілген жерлерде шомылу керек. Егер де енді басқа жерлерге барып демалса, онда өтінеміз шомылмауды. Тек қана жағада отырып демалсын, шомылуға рұқсат етілмейді. Шұңқыр болуы мүмкін, темір-терсек болуы мүмкін түбінде. Қарапайым су қауіпсіздік ережелерді сақтауды сұраймыз. Мамандар суда жүзе алмайтын адамның өзгені құтқаруы екіталай екендігін айтуда. Сол себепті батып бара жатқан адамды байқасаңыз, әуелі 112 телефонына хабарласу қажет дейді. Енді жағдайды көру керек. Өзіңіз малту білсеңіз, онда үстіңізді киім шешіп тап, қолыңызға бір құтқаруға көмектесе алатын бір зат ала салу керек. Мысалы, қалқымалы, жақсы қалқылайтын. Өйткені егер де кім біледі, өзіңіз ана жетіп барып, үрі шыққан адам өзіңізді алып кету мүмкін. Сондықтан бірнеше жағдай болған адам қасында құтқарам деген адамдар қасында малтып барып көмектесе алмаған. Өйткені ана бала адам өзі ұстап, ілініп, алып кетуге қауіпі бар. Зардап шегушіге алғашқы медициналық көмек көрсетудің әдістерін де білген жөн. Ең алғашқы оны есі бар, есі жоқ анықтау керек. Оны мына қолмен көк тамырды басып анықтап аласыз, пульсі бар ма екен. Екіншіден оны кеудесіндегі суды шығару керек. Яғни оны тізеден бүгіп қоясыздар, шыққан су шығады, оның бәрін сығып кере жоқ. Сонымен мамандар ең әуелі рұқсат етілген орындарда ғана шомылуды ескертеді. Сондай-ақ қатты терлеп тұрып та суға түсуге болмайтынын айтуда. Құтқарушылар рұқсат етілмеген жағажайларда рейдтік шаралар өткізіп, демалушыларға ақпараттық нұсқамалар таратуда. Қуандықтан Абас, Қанат Ахметжанов, Ертіс Ақпарат.